Бүгін бүкіл әлемдік аутизм туралы ақпаратты таратуы күні. Қазақстанда бұл дертке шалдыққандардың саны 4000-нан асады. Өкініштісі сол, олардың қатары әлем бойынша жыл сайын 13%-ға артып келеді екен. Бүгін ел президенті Қасым-Жомарт Тоқаев өзінің Twitter парақшасында мұндай балалардың біздің қоғамға толықтай бейімделуіне көңіл бөлу қажеттігін жазды. Мемлекет басшысы аутист балалардың арасында қабілеттілер көп екенін айтып, оларды қолдап жүрген үкіметтік емес ұйымдарға ризашылығын білдірді. Мына суреттерге қарап, фотомодельдің аутизммен ауыратын бірден аңғару қиын. Жасөспірімнің есімі Алихан, 13 жаста. Әдетте аутизмге шалдыққандарды ерекше балалар дейді. Алиханның ерекшелігі өзіне бағытталған фотоаппарат пен камераны сезе білуінде. Ол түскен суреттер жарнама беттеріне жарыса жарияланады. Баламның фотокамераға деген қызығушылығын кішкентай кезден байқадым. Аутизммен ауыратын балалардың әрқайсысының өзіндік қабілеті болады. Оларды аша білу керек. Алдағы уақытта олымның сурет салу шеберлігінде дамытқым келеді. Бүкіл әлемдік аутизм мәселесі туралы ақпараттары түкініне орай бас қалада 100 аутист бала мен олардың атанасы спортакиадаға қатысты. Шараның мақсаты ерекше балаларды ортаға бейімдеп, инклюзивті қоғам саясатын насихаттау. Ақтауда да сырқаттанған балаларды қолдау шарасы ұйымдастырылды. Бүгінде Маңғыстауда 200-ден астам аутист бала бар. Олардың көбі арнайы мамандардың көмегімен үйде білім алады. Аутистер Алматы облысында да аз емес. Талдықорғанда құрылған Басқа өмір атты қоғамдық ұйымда 60-тан астам баланың ата-аналары топтасып өз мәселелерін шешуге дағдыланған. Бүгін олар да оқушылар сарайында бас қосып талантты балаларының өнерін қалың жұртқа паш етті. Ресми емес мәлімет бойынша Жетісу жерінде аутизмге шалдыққандар саны 100-ден асады. Балалар өздері әртүрлі болып бейімделген өзі табиғи жағынан. Көрсеткісі кемейді. Сол мен айтатын ата-аналарға көрсетіңіздер балаларыңызды, біз білейік, біз сізге көмектесетін қандай неміз болса, сіздерге көмектесейік. Дегенмен көптеген атана аутизмге дерттеп қарамауды үйренген. Керісінше баланы қоғамға бейімдеп, бойындағы қабілетін ашуға жағдай туғызып отыр. Статистикалық мәліметтерге сүйенсек, әлемде әр 60-шы бала аутист болып дүниеге келеді. Сондай қыз балаларға қарағанда бұл дертке ұл балалар 5 есе көп шалдығады екен. Сол себепті осы көк түс бүкіл әлемдік аутистік ұйымдардың түсі болып есептеледі. Фариза Мұсақызы, Аягөз Оралбайқызы, Қуаныш Қанатұлы, Азамат Кәкенов, ұлттық арна.